Жұма күні күндердің ең абзалы әрі ислам үмметі үшін айтулы мейрам болып есептеледі. Мұсылман адам жұма күнін және ол күнгі жұма намазын қадірлесе, Алла Тағала оның сауабын арттырып, күнәлерін кешіреді. Жұма күні бір сәт бар. Егер мұсылман адам сол сәтте Раббысына құлшылық етіп, одан қажетін сұраса, Алла оған сұрағанын береді. Бұл бағдарламамызды біз жұма күніне қатысты әдептерге арнамақпыз. Алланың күні көп, бірақ соның ішіндегі осы жұмаға арнайы тоқталған. Жұма неге қасиетті дегенде, жұма күні біз адам ата жаратылды. Жәннатқа кіргізілді, жәннаттан шығарылды. Жұма Алла Тағаланың мұсылмандарды күнәсінен кешіретін. Пайғамбар айтады, сол күннің ішінде бір сағат бар. Егер кімде-кімнің тілеген тілегі сол сағатқа сәйкес келсе, онда оның дұғасы қабыл дейді. Сол айтпақшы, Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жұма күні келгенде әдемілеп ғұсыл құйынып, әдемілеп шаштарыңды күзеп, тырнақтарыңды алып, әдемі ең жақсы көретін киімдеріңді киіп, әдемі иіс суларыңды сеуіп, Алланың үйі мешітке қарай, яғни ниет етіп намазға шығыңдар. Пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уассалам жеткен бір хадисте күндердің абзалы жұма күні. Бұл күні адам ата жаратылған, осы күні ол жәннатқа кіргізілген, сондай-ақ дәл осы күні ол жұмақтан шығарылған. Қиямет қайым да осы жұма күні болады деп айтылған. Өзі жұма жиналу деген мағынаны білдіреді. Яғни әрбір мұсылман мешітте болсын, құлшылық орнында болсын, бас қосып жиналуды жұма деп айтады. Алла Тағала бізді жақсы көргендіктен тозақта жануымызды қаламай, Алла Тағала бізге осындай қасиетті жұма күнін, қасиетті қадір түнін, қасиетті ораза айын берді. Неге? Себебі Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады бір хадисінде, егер мұсылман бір жұмадан екінші жұмаға дейін аман болып мешітке келіп намазын оқса, сол бір екі жұма арасындағы біліп білмей істеген енді үлкен күнәден сақтанса, зина, арақ сияқты, құмар сияқты сақтанып осылай арасындағы болған қысқа күнәларына Алла Тағала кафарат жасайды дейді. Жұма мұсылманның мейрамы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жұма күні туралы: расында бұл Алланың мұсылмандарға мейрам еткен күні. Сендерден біреу жұмаға келетін болса, толық жуынсын, және кімде иіссу бар болса, себінсін, әрі мисуакпен тістеріңді тазалаңдар деген. Ерте тұрып Аллах Тағалаға құлшылық етуге бет алып, барлығымыз сол күндегі іс-әрекетіміздің барлығын жүйелеп, жұма күнінен қалып кетпейтіндей бір әрекет жасау керекміз екен. Өйткені күнделікті күйгін тіршілікте жұма күнінге үлгере алмай жатқан жайттарымызда болып жатады. Сол себептен іс-әрекеттерімізді алдын ала жоспарлап, бүгін жұма ғой, жұмаға дайындалайын дегендей адамда не болу керек екен? Түйткі сезім болу керек екен. Мешітке келген кездің өзінде де бір ұлы Аллах Тағаланың алдында құзыретінде келгендей, бір құл ретінде Аллах Тағаладан бір дұға тілектерім қабыл болып кетсе екен деген күйде келіп, намазға мешітке кірердің алдында дәретіміздің өзін сондай бір рухани бір әрбір дәрет алғанымызда құлшылықтарымыздан, қолдарымыздан, дене мүшелерімізге су тиген сайын Пайғамбарымыз хадисте айтқандай біздің күнәларымызды жуылып аққандай бір сезімде, рухани бір сезімде болуымыз керек екен. Жұма күні шамамыз жеткенше мұқтажға садақа берсек, жұма күні ауырып жатқан ауруды барып зиярат жасап, көңілін сұрасақ, жұма күні бір жаназа болса, жаназаға қатысып, жұмаға қатысып, осындай хайырлы іспен өткізсек, мүмкін болса сол күні өзімізге демалыс жариялап, ағайын туыспен, әке шешеміз болса барып зиярат жасап, үлкен ақсақал мен атаның ақ батасын алсақ, рахметін алсақ, қарын аштың барып қарын тойғызсақ, жетімнің басын сипасақ, ол әрине жұманың үлкен бір қасиеттілігін құрметіне осындай біз сауап істеген боламыз иншалла.
Абу Хурайрадан, Алла оған разы болсын, жеткен хадисте пайғамбарымыз Алланың игілігімен сәлемі болсын, кімдегім ғұсылданып, жұма намазына барса, әрі имамның құтпасын ақырына дейін мұқият тыңдап, онымен бірге намаз оқыса, екі жұма арасындағы кіші күнәләрі кешіріледі деп айтқан. Жұмаға келгенде біз Алла Тағаланың бүкіл бір аптада жиналған кіші болсын, байқап біліп-білместен күнәлеріміз болсын, содан арылу мақсатында жұмаға келіп, жаңағыдай жұманың имамның уағызын тыңдап, сол уағызға амал етіп, құлшылық жасап, шын көңілден күнәлерден тазалау ниетінде келуіміз керек. Ол жаңағы мына дүниенің кездесіп әңгімесін айту немесе бір тірліктеріңді шешу мақсатында емес, әрбір жаңағы жиналған күнәмізден арылу үшін біз келуіміз керек. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтқандай, бес уақыт намаз жаңағы арасындағы күнәлерді тазартқандай, жұма намазы әр жұманың арасындағы күнәлерден тазартады. Жұма күніне дайындалу. Мұсылмандар үшін жұма әр аптаның қорытындысы болғандықтан және сол қорытынды күнге негізгі құлшылық белгіленгендіктен осынау қасиетті күнге ерекше әзірлікпен келгеніміз жөн. Ай күнтізбесі бойынша жұма күні бейсенбінің кешінен басталып кетеді. Сондықтан бейсенбі күні ақшам кезіне қарай қасиетті күнге деген әзірлігімізді жасауға кірісе бастаймыз. Жұма күні келмес бұрын, жұма күні болмас бұрын адам дайындалу керек. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтқандай, дүйсенбі күні мен дүниеге келдім, ал бейсенбі күні амалдардың көкке көтерілетін күні деген себепті бейсенбіден бастап Алла Тағалаға тәубе етіп, амалдарымыз сол аптаның амалы көкке көтерілгенге дейін несе керек тәубе етіп Алла Тағаланың өзіне жұмаға дайындалып, Алла Тағаланың алдына барып қандай бір бейнеде ертеңгі күні бір қиямет болатындай жұма келіп қалды ау дегендей бір адамда не болу керек екен? Түйістігі болу керек екен, сезім болу керек. Сонымен қоса бейсенбіден бастап аср намазынан кейін Алла Тағалаға құлшылықты көбейтіп, Алла Тағаладан кешірімді көбейтіп тәубе етуіміз керек екен. Мына өмірде мысалы біз бір құрметті кісінің алдына баратын болсақ, біз барынша сәнденеміз, жақсы киімдерімізді киеміз, мысалы өзімізді таза ұстаймыз, ол кісіге ұнауды қалаймыз. Сол сияқты біз аптасына бір рет келіп тұрғаннан кейін біз барынша сәнді киімдерімізді, таза киімдерімізді киіп, бүкіл әлемнің Раббысының алдында, Алла Тағаланың алдында тұрғанымызды сезініп, сондай мақсатта келуіміз керек жұмаға. Енді әрине жаңағы айтқанымызда жұма ол мұсылмандар үшін мейрам. Жаңағы айтқанымызда жұма ол жиналу деген сөзді білдіреді. Бір апта бойы мысалы көрмеген бауырыңды көріп, мұсылман бауырыңды көріп, оның хал жағдайын сұрап дегендей, бірін-біріңізді осы жұма күнінде жаңағы жұма мүбәрәк болсын деп, берекелі болсын деп құттықтап, бірін-біріне тілек айтып жатады. Білесіздер, бір апта болмаған көрмеген бауырыңызды қалай сағынасыз? Егер сол жұмада көрмесеңіз, оны уайымдайсыз, оның жағдайын білесіз мысалы. Жұма күніне қатысты кейбір әдеттер. Ғұсыл құйынып жуыну, тырнақтарды алу, хош иістер себіну, жақсы киімдер киіну, жұмаға ерте бару, алдыңғы сапқа жайғасу, ықыласпен уағыз тыңдау, жұма намазын оқу, аз да болса садақа беру. Жұмада имам хутба оқып тұрған кезде барлық нәрсені сыдырып тастап, тек қана жүрегін жаратқанмен байлау керек. Алламен болу керек. Сиініп, хутбаны мұқият тыңдап, ішіндегі айтқан аят хадистерге амал етіп, сондай бір махаббатпен жұманы ынта, жігер, ықыласпен өткізсе, ол адам шындығында әжір, сауапқа кенелетеді. Мешітке ерте бару. Жұма намазына барғанша ертерек жету жұма күнгі әдеттердің қатарына жатады. Жұманың таңы атқаннан бастап құлшылыққа әзірлене бергеніміз жөн. Мешітке ең бірінші барған адамға түйені садақа еткен кісінің сауабындай сауап жазылатындығы хадистерде айтылған. Кімде-кім жұмаға ерте келсе, бірінші келген адам жаңағыдай түйе шалғандай сауап алады, екінші келген адам сиыр шалғандай деген сияқты, яғни пайғамбар сасам жұмаға ерте келуге өзінің үмбетін қызықтырған. Фазилиятын, пайдасын, сауабын айтып, бізді соған жұмаға жұмылдырған жалпы жамағатты.
патшалығы еш уақытта құламайтын бір ұлы Алланың заттың алдына кіріп бараққандай бейнеде болуымыз керек қой. Соған біз мұқият болуымыз керек. Және де кешігіп келуіміз, алдын ала дайындалып, ертерек барып, алдына орын алайын дегендей, Аллах Тағаланың құшағына енетіндей бір бейнеде келуіміз керек екен. Алайда ерте бару керек екен деп асығып аптығып мешітке жүгіріп жетуге болмайды. Бірде сахабалардың бір бөлігінің асығыс тапырлатып келген дыбыстарын естіген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям намазды бітіргеннен кейін сендерге не болды деп сұрады. Олар біз намазға асықтық деді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ендігі жолы олай істемеңдер. Намаздан үлгерген ракағаттарыңды оқып, үлгермеген ракағаттарыңды толықтырып бітіріңдер деді. Жұма күні дұға қабыл болатын, жұма күні біздің күнәміз кешірілетін, жұма күні біз сауап істесек еселеніп жазылатын, жұма күні Кахф сүресін үнемі оқып жүретін болсақ, Алла Тағала бізді дәжжалдың фитнасынан сақтайтын, өмірімізге береке кіретін, осыны үйдегі бала-шағаға әр шай үстінде насихат айтып отыратын болсақ, бұл әрине әрбір қазақ қоғамындағы әрбір отбасына, жанұяға үлкен бір жаназығы болары хақ болар еді. Тіршілікті уақытша тоқтату. Барлық шаруаны уақытша тоқтата тұрып, 10-15 минутқа мешітке келіп құлшылық қылу мұсылман адамның жұма күнгі талап етілетін әдептерінің біріне саналады. Осы күні түскі уақытқа намаздан өзге істі жоспарламай, азан айтылған бетте мешітке қарай бағыт алуымыз қажет. Ерте келіп, Аллах Тағаланың құшағына, Аллах Тағаланың рахметіне енуімізді шынайы мына дұға тілектерін қабыл болып, мына ісім алға басып кетеді. Мына жасаған қате кемшіліктерімді Аллах Тағала кешіреді ғой. Кешірсе екен деген секілді бір шынайы ынтызарлықпен келуіміз керек екен. Өйткені бұл мұсылмандардың ең ұлық күні. Бәлки осы жұма күні сізге бұйырған екен. Басқа бір бауырыңызға ол бұйырмады. Өйткені алдыңғы жұмада өзінің Раббысының құзіретіне кетіп қалған еді. Кім кепіл ендігі жұмаға дейін біздің бар немесе жоқ болуымызға? Сол жұма бізге бұйырды ма? Соны жұманы біздің көзіміздің қарашығындай қастерлеп, оның қадірін біле білейік ағайын. Иман келтіргендер, жұма күні намаз үшін азан айтылса, дереу Алланы еске алуға ұмтылыңдар және сауда жасауды сол уақытта доғарыңдар. Білесіздер, кейбір бауырларымызға 5 уақыт намаз оқу ол қиын сияқты көрінеді. Ал жұма бір аптада бір болғандықтан оған жаңағы кейбіреулер жеңіл қарайды. Тіпті тым болмағанда бір аптада бір жұмаға барып тұрайық деп. Ал жаңа айтқанымыздай, ол жұма мұсылмандардың мейрамы, әрі жаңағы жамағат болып, жаңағы Алладан тілек тілейтін күні, жаңағы пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келгенде қияметтің болатын күні, барлығымыз Алланың алдында есеп беретініміз, Алланың алдына барып әрбір өткізген уақытымыз үшін, жұмсаған тапқан дүниеміз үшін есеп беретінімізді біліп, осы тым болмағанда жұмадан намазынан бастауымыз керек. Жұма күнгі дұға. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жұма күні туралы уағыз айтып жатып, онда бір сағат бар, қайсы бір мұсылман соған дөп келіп, намаз оқып тұрған күйінде Алладан бір нәрсе сұраса, ол оған сұрағанын береді деген. Басқа риуаятта жұма күнгі сол сағатта қандай да бір мұсылман Алладан қажетін сұраса, сөзсіз береді. Оны екінтіден кейінгі соңғы сағаттардан іздеңдер деп айтылған. Мен осы бір қазақтың баласы ретінде, мұсылман ретінде осы қасиетті кітабыма, Құранға қаншалықты мән бердім. Бір жұмада бір бет оқсаңыз, екінші жұмада екі бет. Одан кейінгі жұмада 7 күнде 7 бет оқып, одан кейін 7 пара оқып, мүмкін болса бір жұмада бір рет Құранды хатим етіп тұрсаңыздар, тұрсақ, бұл біз үшін өте үлкен пайдалы. Сондықтан иншалла Алладан келген осы қасиетті кітабымызға көп мән берейік. Бұл жай ғана қарап қоятын бір роман, поэзия, болмаса проза емес, бұл қасиетті Құран. Бұның ішіне үңіліп көру керек адам. Ішіндегі айтқандарға бас иіп, ақиқатты ақты ақ деп, қараны қара деп білу керек. Сондықтан осы жұмадан жұмаға Құранға көп мән берейік ағайын.
Қорыта айтсақ, мұсылман адам әрбір сәтін өзіне рухани күн деп жариялап, ішкі жан дүниесіне терең талдау жасауға тиіс. Жұмаға рухани әзірлік жасап, мешітке келіп, уағыз насихат тыңдап, дұға тілектің қабыл болатын уақытын іздеу мұсылманның ішкі сезімін биік шыңға көтереді. Жұма адамды тура жолға бастап, жұмаққа жетелейді десек, осынау қасиетті күнгі құлшылықтардан құр қалмайық. Алла бізді жұма күнін қастерлейтін құлдарынан етсін.